Елімізде жалпыға бірдей декларациялаудың үшінші кезеңі баяу жүріп жатыр. Биыл заңды тұлғалар, кәсіпкерлер мен олардың жұбайлары табысын жария етуі тиіс. Барлығы 2,5 миллиондай адам. Десе де олардың 1/3-і ғана декларация тапсырған. Бүгін мемлекеттік кірістер комитеті оларға 42-ке дейін уақыт барын ескертті. Үлгермей немесе мүлігін жасырғандарға алдымен ескерту, кейін айыппұл қарастырылған. Ал келер жылы қалған азаматтардың барлығы жаппай декларация тапсырады. Осылайша 4 жылда 13 миллион адам табысын жария етуі тиіс.